Баршаңызға сәлем, сіздермен Қадырбек Сағыныш. Бүгін өзімнің каналымда үй жағдайында жасалатын өте дәмді балмұздақтың жасалу жолымен бөліскім келеді. Алдымен тоңазытқыштан алынған сап-салқын 33%-дық сливкімізді асықпай миксерлейміз. Қоп қою болғанша 15-20 минуттай миксерлеуіміз қажет. Мінекей осындай қоп қою болып шығады, осының үстіне сгущенкамызды саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Біздің балмұздағымыз дайын. Енді осыны балмұздаққа арналған формаларға немесе үйдегі ыдыстарға құйып қоюыңызға болады. Мен кондитерлік дүкеннен сатып алған арнайы ыдысқа құямын. Бірақ менің балмұздағым көп болғандықтан жартысын кекс пісіретін осындай силиконовый ыдысқа құямын. Ал қалғанын контейнерларға құйып қатырамын. Барлығын құйып болғасын тоңазытқышқа 2-3 сағатқа жібереміз. Менің балмұздақтарым дайын болды. Силиконовый формадан бұл оңай алынады. Және де балмұздақтарыңызды қалауыңызша әсемдеуіңізге болады. Сыртын түгел шоколадқа боясаңыз болады. Мен кондитерлік дүкеннен сатып алынған шоколадты ерітіп, бетін видеода көрсетілгендей әсемдеймін. Менің рецептіммен міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Егер жасасаңыз, нәтижесімен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырып, мені қолдап жіберіңіздер.